Не үшін? Өйткені осы сияқты уағыздардан, осы сияқты жерден алып жерге салғандық, бірақ мына тыңдаған халық жынды емес айналайын. Сен кішкене менің ойыңды сәл көтер, халықты өштестірмеуіміз керек біз халықта. Неге өштестіресіздер, айтшы? Жек көріп баратыр, діннен көшіп, мынау тәңіршімін деп жүргендердің кесіріне осы сияқты радикалды уағыз айтқанда сендер кінәлісіздер Алланың алдында. Мойындай білу керек. Солар неге менің тілімді басса, неге менің салтымды басса, неге менің даусымды басса, неге мені шектесе, неге сонда діннің талабы сол ма не? Деген қарапайым ғана саған сұрақ қояды, сен тұрып, жоқ осындай, ондай болмайды жаным. Тыңдап көрші тиктокта қандай бір-бірімізге сөздер айтып жатырмыз. Бұл қалай бол? Дін сонда талабы осы ма? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өзі кәпірлердің ішіне кіріп алып, не айтты сонда? Ешак кәпірлер деді ма пайғамбарың? Жоқ, саллаллаху алейхи вассалам. Қандай мейірімдік көрсетті оларға? Мінезбенен алып келді ғой дінге. Біз мінезімізбен не көрсетіп жатырмыз? Жәнді күйдірген нәрсе осы. Ұлт үшін, жастар үшін шырылдаған дүние бұл. Бұл діннің дұрыс жеткізе алмаған біз сорлының кесірі. Ертең Алла тағала мен берген асыл діннің тоз-тозын шығардыңдар ғой десе, не айтасыз? Осы ма еді сонда? Аккаунттарыңды құртып алып, тіке айтпайсың ба? Шықты айт, кім ғой деп атырсаң. Мені аңдып, Нұрланды аңдығанша, жақсы сөзді айтыңыздар сіздерде. Ел шықпағанда шығарып бердің ғой тиктокқа, міне бұлай болады деп. Енді айтпайсыңдар ма ары қарай? Нұрланды аңдай бермей, сен бүйткенде бүйтіп айттың, бүйткенде қате айттың, бүйткенде сөйтіп айттың. Сен бүйт. Мені жамандағаннан жақсылық келмейді. Сен давай жақсы нәрсені сен айт. Сөйтіп халықты жетектемейміз бе біз? Біз бір-бірімізді ұрыс көресіздер, сіздердің осындайлардың кесірінен бүкіл дінге тыйым салатын болады бүгінде. Басқа амал қалмады бізге. Басқа амал қалмады. Ұлтты жынды қылып бітірдік біз. Осыны жан күйгеннен айтып тұрмын мен. Жай айту керек қой. Міне, діннен қорқатын болдық дейді. Қарашы қазір. Осы кінәлі ме осыған? Осыған мен кінәлі, біз сияқтылар кінәлі осы. Қорқытып, бүркітіп, шошытып бәрін, қашырып, бүйтпесең дозақсың, бүйтпесең. Осы біз кінәліміз соған. Адам сияқты айтуға болмай ма? Бауырым, қарындасым, жаным, менің жалғызым деп, Абай атаң айтқан, қазағың жалғызың деп айтқан. Қайда біздің бауырмашылық? Иннамал муъминуна ихва. Мұсылманда бір-біріне бауыр деген қайда? Сенің Арабияны, Палестинаға жаның ашығаның осы ма? Қазағың өзі осындай күйге түсіп жатса. Олар физически өліп жатса, біз морально өліп жатырмыз. Түсінесіз ба? Бір-бірімізді таптап, анау оңбаған, ауыздан ағит, кішкентай ғана өрімдей балалар. Не көрінді саған? Сен ұлтқа жаның ашса, дінге жаның ашса, ол не емес қой дінге жан ашу. Сахабалар өмірін оқышы, кімге барып қиянат жасады? Қай кәпірді барып қорлады? Қай кәпірдің есік алдына варатасына жазып кетті оңбаған кәпір деп? Керек емес ол. Үлкен кісілердің барлығы бәлен, түгілен, коммунист. Үлкен кісі сол менің атам коммунист болса да дінді тастамады, сол түсінесің ба? Мен 14 жасында уағыз айтқанымда, намаз өткізіп артымда тұрған сол шляпа киген ақсақалдар қазіргі тақия киген бізден артық болып тұр. Сол шляпа кигендерге жете алмай жатырмыз біз. Жаңа жылда тойламасаң, сен тойламай-ақ қой. Мен тойла деп айтқан жоқ, сен сөзді өткенде кредит туралы өздерінше орын шығады. Мен кредит ал деп айтқан жоқ мына жерде. Түсіндіріп айтып отырмын да мән жайды. Сөйтсем сөздің аяғына дейін тыңдамай, не деген сабырсыздық, не деген ойы, анау өренің қысқа болып бара жатқан тикток көріп, миларымызда сондай тикток болып қалған. Кішкене бір былай дұрыс ойлануға болады ғой, кеңдей ойлануға. Бұл не айтқысы келіп тұр осымен? Деп ойлану жоқ. Тұрып, жаңа жылда сөздің басын мен білдім осы деп отырмын. Әдейлеп айттым, исламда жоқ деп тұрмын. Сен исламдасың ба? Болды, ар жағын тыңдамасаң керек жоқ. Исламда жоқ деп тұрмын мен. Болды, сен сөймен тоқтамайсың ба?
исламда жоқ деп тұрмын. Сен исламдағы адамсың, өзіңді исламдамын деп тұрсың. Пожалуйста, бол, саған жауап тұр. Исламда жоқ дедім. Болды, бітті. Болды, тоқта. Енді ары қарай не керегі бар саған? Енді аржан түсіндіріп жатырмын. Мемлекетте ол жаңа жыл ауысады. Мен елка тік, шыршаны айлан, Дед Морозды күт десем басқа мәселе. Сол кезде 40 пышақ болсаң болады. Ей, сен неге бүйтіп айтып тұрсың деп. Мен айтып тұрған жоқпын өйтіп. Айтым, мемлекеттің жұмысына араласпаңдар просто деп жатырмын. Не үшін шырылдап жатырмын мен? Жаңа жыл үшін емес. Ертең сондайдың кесірі сендей сияқты радикалдардың басқа дініміздің басқа жағы тиіп тастайды, түсінесің ба? Мешітке кіре алмай қалды, сақал өсіре алмай қалды жігіттерің қазір. Орамал таға алмай қалды сен сияқты сорлы радикалдардың кесірінен. Орамал тағып жұмысқа кіре алмаған қызың тоқал болып біреуге тиюге мәжбүр болып тұр. Өткенде бір кафе ашылды. Ана халал кафе деген мода болды ғой қазір. Сол халал кафеге мода болды. Сол бастығын шақырдым да бір ауыз айттым. Мен сізге бір өтінішім бар дедім. Ол түрі бұзылып кетті. Мен ойладым, мен жаңа бонус сұрайды, скидка сұрайды деп. Мен айттым, орамал таққан қыздар саған жұмысқа келеді дедім. Аха деді. Соларды тоқал қылмашы, айналайын дедім. Солар тоқал қылып алып алмашы дедім. Өз түрі бұзылып кетті. Ол ойлады, мен скидка сұрайды. Жоқ, мен айттым, қазақтың қызын тоқал қылмашы. Көзінен жас шығып кетті сөйтіп айтқанымда. Ана бастығы түсінбей қалды. Не айттың? Түсінсе де түсінбесе де сөйттім. Баратын жер жоқ. Міне орамал тағайын ба деген қыздар отыр. Қайда барады байқұстар? Семьясын асырау керек. Өз күйеуге шықпай жатса, нан тауып жеу керек қой ақыры. Үстіне бір орамал алып кию керек қой. Оны пұшық деп сен менсінбейсің. Ол бетінде ұяты жоғары. Ана ұятсыз бір қыз жүр. Мен тоқал қылып кім алады деп орамал тағып алып. Ондай емес. Мені тоқал бола алмаймын деп отыр. Сол үшін дұрыстап киініп күйеуге шығайын десем дейді. Алатын айлық жоқ. Жұмыс жерге алмайды. Не істеу керек? Сол үшін айналайын. Дұрыс түсін сен. Намазды қалай жақсы көріп, оны қалдырмай және үзбей оқуға болады дейді. Орта саған қалыптастырады. Кіммен араласасың, солардың әсері саған көп болады. Одан кейін намаздың қалдырмаудың ең жақын жолы жалғыз оқығанда тахаджуд деген түнде тахаджуд деген намазға бекем болсаң, сонымен бітті. Қарынған орнына түседі алтыным. Аға 4 ұлдың біріне Мұхаммед деп қою керек па? Жоқ, онда бұйрық жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям онда бұйырмаған. Қою керексіңдер деген жоқ. Понятияларды төмен олай деме. Сол понятиядан шыққан, сен де сондайдан шыққансың. Ол өзінің әулие қылма. Сол понятия сондай төмен адамдар, сол менің бауырым, түсінесің ба? Сол менің қарындасым. Сол үшін солар үшін мен күйуге дайынмын. Солар біздің ұлтымыз, солар біздің адамдарымыз. Өздеріңді бүйтіп білгіш қылмай қойсаңдаршы. Неге сөйтіп төмен санау үйреніп алғансыңдар? Сондай өзің кіші біткен ақылдысың ба не? Жоқ, олай деме. Біз бәріміз бір еліміз. Маған басқасына ешкім бермейді. Жарайды, бұл жаман екен, шекарадан шығарып жіберейік, жақсысын берші десем, біреу бере ме саған? Жарайды, сен айтқандай жаман болсын. Сол жаман да болса да менің ағам, жақсысын қайдан табам? Басқа жоқ менде. Сол үшін інім, қарындасым менің. Тиіспе оған. Үндемей тыңдады. Давай жәрдем берейік соған. Білмегенді түсінбесең, білгендігін қайда? Тахаджуд намазын күнде оқу керек па? Анда-санда ма? Жоқ, өзіңіз білесіз, бірақ күнде оқысаң сауабы жоғары, Алла шақырған намаз болады. Басқа намаздардың орын келтіруіне себеп болады. Өйткені 5 уақыт намазға азаншы шақырса, ал енді тахаджуд намазы ерікті болғандықтан оған Алла шақырады. Жақында қызым дүниеге келді. Есім азан шақырып атын қой өзім азан шақырып атын қойдым, дұрыс па дейді Райым. Өй жаным, дұрыс. Мен соны айтып жатқан жоқпын ба? Әкелер сіздер қойыңыздар. Сен айт. Ешкімге жалынба, молдаға барма. Ақша сұрайды деп айтасың ол. Барма лучше онда. Өзің қой. Мен өзім қойым. Әкеге қой керек. Өзің айт. Жақсы болады. Өзің білмесең қағазға қарап айта бер. Кітапқа қарап Аллаху акбар деп айт. Бірақ жай айт. Айғайлап айтам деп мешіттегідей қызыңның көзі бүйтіп бір-бірімен атысып бүйтіп мынандай оқымасын. Ажырасқан әйелге үйлендім дейді. Менен 5 жас үлкен, бір баласы бар. Өзім тәрбиеледім. Қазір Аллаға шүкір 3 қызым бар. Ай, машалла. Вообще, бұл жақсы сауап па дейді. Сен онда сауап үшін үйлендің ба? Сен неге әлде болса жүрегіңде дақ бар,
Не қыласың оны? Кімге не керек? Не ақталып жатсың? 3 қызың бар. Жақсы өмір сүр. Вообще айтпадым, бізге керек емес. Сен ажырасқанға үйлендің ба? Күйеуге шығып ажырасқанға үйлендің ба? Күйеу қайтыс болғанға үйлендің ба? Баламен алдың ба? Баласы алдың ба? Ел айтады, қалады, не қыласың сен? Сен өзің бақыттысың ба? Тебе нравится, тебе хорошо, жаным өмір сүре бер болды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Хадишаға үйленген кезде, Хадиша 2 күйеуге шығып, екеуі де өліп, бір емес, 2 күйеуі өліп, содан кейін 3-ші болып пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бақытты өмір сүріп 4 қыз туып берді. Ал сондықтан керек емес оны. Әйел айтады, қояды, айтса да айтпаса да, сен өзің жақсы өмір сүріп жатсың ба? Бақытты бол жаным. Болды. Біз саған тек қана қуаныштымыз. Сол 3 қызыңды, 4 ұлың ғой енді, ол мен, сол алдыңғысымен, сол 4-еуімен бақытты жақсы жолға тәрбиелеп берші қазаққа. Сенің қосқан салымың, үмметке салған салымың осы болады. Ана көкпарға салым салады ғой, сол сенің салымың осы қазаққа. Тәрбиелеп бер соны бізге. Пайғамбарымызға Ясин сүресін оқыған соң хадия еттім деуге бола ма? Бағыштау деген сөз хадия сол. Хиба дейді. Сыйладым, бағыштау, хадия ету. Енді тіріге айтылады көбінесе хадия. Дүниеден өткендерге хиба болады, бағыштаған болады. Екеуі де бола береді. Тахаджуд намазын сағат нешелерде оқылады? Сол уақытқа будильник қойып қойсам. Қой, будильник қой. Тахаджудта таң намазына 10 минут қалғанда оқуға болады ма? 10 минут қалғанда жоқ. Сен таң намаз оқудан көр. Енді кіріп қалды ғой. Что скажете про зина до свадьбы? Надо таубу сделать, покаяться, просить милости Всевышнего и на этом эту тему закрыть. Не стоит, знаете, вот, если вы хотите, чтобы вы в следующий раз не сделали зина, тогда поминайте постоянно, не забывайте об этом. Почему человек грешит, знаете? Потому что он забывает то, что он сделал раньше. Если ты забываешь, это же ведет тебя дальше повторите этот грех, либо какой-нибудь другой грех. Поэтому сделайте таубу, попросите извинения, иншаллах, все будет нормально. Салауатты сүре іштей оқу керек пе, әлде дауыстап қайсысы сауабы көптеу? Іштей оқаның сауабы көп. Дауыстап оқысаң өзің не пайда болады? Аллах, өз-өзіңмен әлләдина янқуду деп өз-өзің күшті оқып жатырмын деп ойлап қаласың да, соң я первая деп ойлап кетесің. Сол үшін іштей оқып барлығын өз жақсылықты жасырып істеген жақсы болады, бүйтіп скрывать ет. Енді дауыстап оқылатын намаздар бар, ол жаңа имаммен оқығанда, имам болып оқығанда, қалған адамдар сыбырлап оқығаны жақсы. Тәрбие мақсатында болатын болса, тәрбиені дауыспен бермейді, тәрбиені көзбенде адам ала береді. Сауаптың сауабы дауыстап іштей оқу емес. Сауаптың сауабы сол сүрені оқысаң, сүредегі нәрсеге амал қылу. Салауат оқысаң, пайғамбардың жолымен жүру. Пайғамбардың жолымен жүрсең, вот это сауап болады. Салауатты оқып 1.800.000 рет, бірақ аузыңа ақ ит кіріп көге шықса, пайғамбармен қайда нең жалғасады сен? Біреумен ұрыссаң, қай жағың жалғасады? Зато сен 1.800.000 салауат айтқасың. Красавчиксың вообще. Бірақ ісің үйлеспейді. Не пайда сен 1.800.000 салауатынан? Пайда жоқ. Түсінесіз ба? Неге? Өйткені сенде сол салауатқа сай амал керек, іс керек. Ісің болмаса не пайда ол салауаттан? Өз-өзіңді мәз боласың. Мен 1.800.000 шайтанды айтады. Саған ешкім теңгемейді. Ты чё, братан, сен біріншісің дейді. Сен де өзің бүйтіп кетіп қаласың да, космос қошып. Бірақ ол өтпейді Алланың алдында. Алла тағала саған он нәрсемен бұйырған жоқ қой. Сен сомен өмір сүр деп бұйырды. Намазды бұйырғанымен, намазбен өмір сүру маңызды. Түсінесіздер ме? Біз неге халық шырылдайды? Өйткені сен намаз оқисың, намаздай іс жоқ өміріңде. Сақал қоясың, сақалдай амал жоқ. Орамал тағып аласың, номеріңді айт, жалмауыз дейсің. Қайда болады сонда? Қайда қалды намаз? Намаз оқымағандар оны айтпайды. Орамал тақпай шашын жарып жүргендер мінезді ондай көрсетпейді. Түсінесіздер ме? Не деп айтайын білмеймін енді. Қалай? Сонда не пайда сенің атың Мұхаммед болғаннан, не пайда Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламнан қасиет шықпаса?
Атың Хадиша анамыздың атын қойып бағасың, бірақ Хадишадан бір қасиет бойыңа жұқпаса, атта не пайда? Атың күшті. Түні бойы тахаджуд оқыдың, ал оқыпсың ал. Күндізші. Тахаджудтан кейінші. Ораза ұстапсың, ораздан кейінші. Апа-сіңілер көріспейді деген бар ма? Көрісесіз. Наоборот, көріспесем екен деп қашасың. Ренжіткендер, бір-бірін аузына ағит кіріп көге шыққандар, бір-бірінің қиянат қылғандар, көрмесем екен деп қашасың. Наоборот, көрмей қалам деп қорықпа, көрмесем екен деп қашамыз. Ойбай, көрмесем екен, бет жоқ, көрмесем екен, бет жоқ деп қашамыз бәріміз. Содан қашасың. Көрмейді деп айтқан сол. Көргің демейді. Стас, какие садака, которые не заканчиваются после смерти? После смерти не заканчивается садака. Пророк Мухаммад, Аллах и приветствует, нам учил, это первое, самое главное, валядун салихон, то есть воспитанные наши дети, наши потомства, которые ведут правильный образ жизни, это есть та садака, которая после нашей кончины, она будет постоянно нам приходить воздаяние. Второе, это книги, которые несут пользу людям, либо проповеди, то, что вы делали, и строение, допустим, это как же школы, мечети, дороги, то, что вы сделали во благо обществу, понимаете? Вообще, само по себе мусульманин должен быть каким? Он должен приносить пользу обществу, семье, обществу, окружающим. Если это ты не делаешь, то смысл вашей жизни. Таң намазын оқимын, тахаджуд оқысам болады ма дейді. Болады алтыным. Болады алтыным. Қабыл болсын. Баласы жоқтар ше дейді. Баласы жоқтар? Тамаша сұрадыңыз. Баласы жоқтар екінші сауап бар ғой. Жол соға аласыз. Жол соға алмайсыз. Ақшаң жоқ, кредитің көп, жұмысың жоқ. Жетмейді ақша, жетпейді. Қураған бір кем дүние. Не істейсіз енді? Онда сіз жақсы қасиет көрсете аласыз ғой. Амандасып, жақсы қасиет көріп, біреудің артынан жақсы сөз сөйлеп, жаман сөз айтпай, сауап болған жерде сен бол, күнә болған жерде сен болма. Қандай жақсы. Осымен ақ сауап бара береді сізге. Артыңыздан жақсы сөз айтса, Абай атамызды оқыңдаршы, нағыз қазақ болғың келе ма? Абайды оқы. Абай атамыз күшті айтады бәрімізге. Бала шаға қалдырғың келеді, ұрпақ, бала шаға, ұрпақ. Не үшін? Артымнан дұға қылсын дейсің. Бар арманың сол дейді. Ал енді сен жақсы болсаң, қандай адам саған дұға қылмайды? Димаш Ахметұлы Қонаев атамыз баласы жоқ, бірақ бүкіл қазақ дұға қылады. Димаш атамның атына мешіт бар. Димаш Құдайберген, Димаш атамның атын алып жүр. Қалай? Ал енді біреудің бәленбай баласы бар, бірін-бірімен соттасып, бір-бірімен қырылысып, бірінің беті бірі көрмейді, тәрбиеден жүрдай. Не пайда сонша баладан? Әлі солар үшін жауап беруге тура келеді. Сондықтан кейде даже бала болмағанның өзіне адам қуанады дүниеде. Құдайға шүкір, жауап бермегеніме Құдайға шүкір дейсің. Бала болса да атаң қазақ айтқан сөз бар емес пе? Сана бер. Сана деген сол сананың ішінде кіріп тұр өз барлық. Ар, намыс, ұят, болмыс бәрі сол ардың ішінде. Өз арды көтермеген, ар мен намысты қазақ халқы не үшін жоғары қойған? Өйткені ар жоғары тұрады бәрінен. Сол әдепті бала, арлы бала, ардың ішіне кіріп тұр, әдебіңде, өміріңде, иманыңда, жиғаныңда, бәрі соның ішінде тұр. Қайын атам қайтыс болғанда несие қалды. Сол банк, ол банк жоқ қазір. Сот орындаушы арқылы төлейміз ба, или бір отбасына берсе болады ма дейді. Сол қарызды талап ететін адам бар ма қазір? Истец дейді ғой, ең соңғы бенефициардың ең соңғы қалған адам жоқ болып кетсе, банкта жоқ, адамда жоқ болса, онда сол қарыздың көлемін жағдай жоққа бересіздер садақа. Ұстаз, өтініш президентке айтыңызшы дейді. Уақыт белдеуді өзгерсінші деп. Алтын, мен қолымда болса көп нәрсе өзгертеді, менде жоқ қой, мені кім тыңдайды? Сіздер айтпайсыздар ма? Біз демократиялы, халықты еститін президентіміз бар. Президентіміз көреді. Айтыңыз, интернетке салып қойыңыз, көреді. Бірақ бір ғана жамандамай салыңыздаршы. Біздер оны чұқып, бүйтіп жамандап, ондай сөзді тыңдамайды ешкім. Бір жақсы қылып айтуға болады ол сөзді. Мен мысалы қазір оңбағанда сіз мені тыңдайтын емес, өліп талып, жанымды салып, бар филологиямды қолданып,
жұмсақ айтуға тұрмын. Діннің өзі жұмсақ айту. Сол сияқты сіз сағат белдеуіне жұмсақ айтыңыз, бәрі орнына түседі. Тағы да біреу қосылды жаңа жылмен. Елка тағы шықты. Ей құдай, ей. Бұл не жаңа жыл келгенде елка келеді өзі. Неке қай кезде бұзылады? Тұрмасақ біраз уақыт бұзылмайды. Бұл президенттің адамы дейді, әне айтпесе. Соны қолдай дейді. Қолдайым. Жарысаңыз жарлығыз. Қолдайым президентімізді. Президенттің үйленетін нәрсен көп. Ғылым, білімді қуған жан. Сіз екеуміз кішке сауатсыздау болғаннан кейін отырмыз да интернетте. Ол кісі елдің қамын ойлаған адам, тегін адам таз болмайды. Алла тағала қолдайым. Ұзақ өмір берсін. Маған салса, өлгенше президент болсын. Ал, жарыстан жарылып кетпес дейсің. Бірақ сондай емес енді. Ол кісі өзі айтты, мен сұрағымды атқарам болды деді. Сондықтан өте ғылым, білім, бір ғана балаңды оқытшы осы президент сияқты. Сен балаң президент болсын. Біз соны көрейік. Сен балаң президент болсын, жақсы сөз айтып тұрмын бара. Сен маған жаман сөз айттың. Мен саған жақсы сөз айтып тұрмын. Өйткені менің ішімде сол нәрсе тола, сенің ішінде сол нәрсе тола. Сенің балаң президент болсын. Тура президент сияқты 6 тілде еркін сөйлесінші. Мен қолдаймын жаным. Мен бірінші болып қол қойып берем. Бүкіл елді үндеймін. Сенің балаңды президент қылайық деп. Құдай ажал беріп, оған өліп қалмасам. Егер тірі болсам қолдап берем. О тірі болып тұрып, не өзің сауатсызсың, не балаң сауатсыз, не жақының сауатсыз, ондай жинамайды, жамандаймыз. Өзі жығылып жатып дейді, сүрінгенге күлме дейді. О, давай оқытайық. Давай сен балаң оқысын. Неге біз артқа тартамыз? Ананың адамы, мынаның адамы, сен балаң президент болсын деп саған дұға қылып отырмын. Сен тілемеген тілекті мен тілеп отырмын. Президенттің адамы деген жаман. Жақсы болсын, жаман болсын, мен давай сөз таластырмайық. Мен атымды шығару үшін, өзімді көрсету үшін шығып тұрған жоқпын бұл эфирге. Я Алла, айтқан сөзім мына тыңдағандардың жүрегінен орын алып, сол амалға асса екен деп Құдайдан сұрап дұға қылам. Сол үшін де Құдай тілегімді қабыл қылып, сіздердің тыңдағандарыңыз содан деп ойлаймын. Екіншісі, кешірім сұраймын. Я Алла, мен қателем көп, бір адасқан, әрең жүрген біреумін. Мені тура жолдан адастырмашы, я Алла. Айтқан сөзім аузымнан жаңылдырмашы, я Алла. Мен қателессем де жүректері дұрыс түсінсінші, я Алла, деп тұрып Құдайдан сұрайым. Мен бәрін білуші емеспін. Алла білуші. Неке өздігінен бұзыла ма дейді. Жоқ, неке өздігінен бұзылмайды. Бірге тұрмасаң да бұзылмайды. Неке тұра береді. Күнәлі болады еркек адам. Мысалы, еркек адам әйелін тастап кетіп қалды. Неке бұзылмайды. Или үйден шықты да жоқ болып кетті. Неке бұзылмайды, тұра береді. Қайтып келгенше, келмей өліп кетсе, әйел адам күтеді бәрібір. Басын алып шығамайды. Неге? Өйткені шариғаттың талабы солай. Бұл ереже бірге тұруды талап етпейді неке. Тұру керек. Бірақ неке қиылғанын тұрмай, еркек бір жаққа жұмысқа кетіп қалса, 3 ай, 5 ай, 1 жыл, 10 жыл, неке бұзылмайды бәрібір. Еркек күнәлі болады қарамаған үшін. Бірақ неке бұзылмайды. Анашыма дұға, Алла шипа берсін. Соқтан барлық ауруларға дұға қылам. Содан шықты ғой. Ауруларға дұға қылам. Үйленбегендерге дұға қылам, тұрмыс құрмағандарға дұға қылам, басшыға дұға қылам, адал болсын деп. Ғалымдарымызға дұға қылам. Алла, бір-бірін аңдайтын ғалым емес, бір-бірін чұқитын ғалым емес, бір-бірін жамандайтын ғалымдар емес, маған сәлемдеме айтып бір-біріне чұқитындар емес. Елдің қасиетті қазақ халқын жақсылыққа жетейтін ғалым берші бізге. Бізге сондай дін басшы берші, бір-біріне айдап салатындар емес. Ананы мені жамандаса, қасына тартып, ананы мақтаса, соны итеріп, ондай емес. Білеміз, ондайлардың да барын. Мен суретке түссе, жұмыстан алып тастайтындарын да білеміз. Сондықтан ондай емес, кәдімгі бірлікті, ұлтты біріктірген бізге осындай басшылар болсын, халықты жақсы көретін, ұлтты жақсы көресін, жемқор болмаған басшы ертеңгі мен өлмеймін, жерімді жеп қойдым дейтіндер емес. Адал ұрпақ берсінші. Кәдімгі халық үшін жұмыс істейтін адамды берші, я Алла деп сұрайым. Намаз және оразадан басқа тағыда қандай амал жасау керек, немесе көбейту керек жәннатқа лайық болу үшін дейді.
Тамаша сөз. Уъбуду рахман. Аллаға құлшылық қыл. Құлшылықтың ішіне не кіреді? Бәрін жаса. Ва ат'имут таам. Қарнаштар тойдыр. Көңілі бостардың көңілін тап. Ва ашфу салам. Кең пейіл бол. Бәрімен амандас. Бай бақуаттыларға жоғарырақ, кедейлерге былай сәлем бере сама. Осының барлығының жинап тұрып, бірақ нәрсе сабырлы бол. Мінезің жақсы болсын. Сол жәннеттің ең жақсы жолы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сұраған. Жәннетке көп кіруге қайсы амалмен кіреді адам? Қайсы амалдың септігіменен адам, көп адамдар жәннетке кіреді? Дегенде, хуснул хулуқ деді. Жақсы мінез деді. Қараш. Қай амалдың намаз оқып тұр сол адам, ораза ұстап тұр. Енді қайсы амалдың себебіменен жәннетке көп кірем деп еді? Пайғамбар сөзі ол. Саллаллаху хуснул хулуқ деді, жақсы мінез деді. Демек, жауабын қойыңыз. Тәңіршілерді қалай ойлайсыз дейді. Мен ол туралы талай айтқам. Менің ең бірінші ұстанымым, ешкімді жамандамаймын. Ешкімнің артынан сөз айтпаймын. Менің ұстанымым сол, менің үйреткенім солай, менің тәрбием, әке-шешемнен көргенім сол. Біз біреуді обсуждать етпейміз. Біз өзімізге тән нәрсені мұрнымды тықпайтын жерге тықпаймын. Келесі, ол кісілер туралы. И жастарға да айтамын. Комментарий жазып, салғыласып, спорласып, ол жақсы нәрсе емес. Сенікі ақиқат болса не қыласың спорласып? Дәлдегенде аузыңа ақ ит кіріп көк ит шығып жатыр. Бұл қалай? Одан кейін олар ұлтты сүйгендіктен кішкене дұрыс түсінбей, хабарды дұрыс алмаған деп түсінен болды. Оларды біліміміз болса көтерейік. Менің есімімді Қыздана деп қойды. Бірақ азан шақырып емес. Ол уақыттарда жоқ етін. Ол ештеме етпей ма? Уже 40 жастамын. Қазір барлығы азан шақырып құлағын айтады. Соған сұрап жатқан. Ондай жоқ ол. Қазір қайтадан азан айту керек деген ол жай нәрсе. Керек емес. Бала кезде айтылмаған азанды үлкейгенде азан айтпайды. Атын өзгертіп жүрген анау, жынысын өзгертіп, атын өзгерткенде мешке бар жоқ, бәрі қате. Соны істеген имамдікі де қате. Аты өзгерткенде азан айт. Азан бала туылған кезде айтылады, бірақ рет болды. Қайтадан азан айтылмайды. Екі рет атын кімде өзгертсе де өзгерсін. Тек қана жариялап қояды, хабарлап. Осының аты өзгерді. Кеше атың Тамерис еді, бүгінгі атың бәленше деп қояды, болды. Біреуді мақтап жақсы деп айтсаң да өсек бола ма дейді. Ниетің дұрыс болса, өсек болмайды. Екінші, бетіне мақтаудың керегі жоқ, сыртынан айт. Мұса пайғамбар Аллаға жалыныпты. Дұғаның ең үлкені қайсысы депті. Маған соны үйретші, мен сол конкретне бір күшті, ең үлкен дұғамен дұға қылғым келеді деген. Сонда Алла Тағала айтты дейді, біреудің дұға қылған деп. Қалай? Біреудің аузынан шыққаны деген екен. Сенің біреуге жасаған жақсы дұғаң, сол дұғаның қабыл болған. Яғни, сен біреуге дұғақшыл бол. Мақтағаның дұғашылықпен, дұғамен өлшенсін. Сен біреуді жақсы көргенің дұғамен даралансын. Біреу жақсы көресің, соған дұға тіле. Я Алла соған ұзақ өмір берсін. Я Алла сол берекелді болсын. Сол бақытты болсын десең, қасындағы періштелер сенің дұғаңды қабыл қылады. Алланың алдында да қабыл болатын дұға біреудің саған жасаған дұғасы. Түсінесіздер ме? Бір әке баласына өсиет қып, үй қыл деген. Үйің көп болсын дегенде, қандай үй көп болсын десе, адамдардың жүрегі саған үй болсын деген екен. Түсінесіз ба? Квартираның көптігін емес, адамның жүректері сені жақсы көрсін деген. Мәселе сол. Алла разы болсын. Інім үйленбеді, 30-ға келді, дұға бар ма дейді. Дұғалап үйлендіріп жейін деп пең. Дұғасын, бұғасын, айландырып біреуге жабыстырып қосылсай деп пең. Үйленгім келмейді деген адамды қалай үйлендіру керек түсінбеймін. Өзі саналы түрде әйелді жақсы көріп, ұрпақ сүйем деп, оны құрған
отбасы құрам деген ой болмаған адамда сендер зорлайсыңдар, ал деп. Ананы таныстырасың, мынаны таныстырасың, ол айтады, осылардың аузын жабу үшін деп, әке-шешемнің әйтеуір бір аузын жапсам екен дейді да, әке-шешесі жақсы көреді, соседтің қызын, ана құдашаның қызы құдашаны алып келеді. Бірақ ол ұнатпайды, ол амал жоқ, бүйтіп айтады, той жасайды, содан кейін бүйтіп қасында жатады, жатпаса болсын, кетеді қаңғып. Келген құдаша сендерге не құл ма, не малай ма жоқ, үйлеріңде күң ба жоқ, үйде біреу болу керек, содан бала туу керек, сол үйде отыру керек та, сенің інің қаңғып қыдырып достарымен жүре беру керек па, жер айналып? Жоқ, олай болмайды. Олай кейін уже анау қартайып 85-ке келгенде, 120-ға келгенде келдім әй деп келсе, не керегің бар сенің ондай кезде? Жаның қиналғанда саған жар боп бермеген адам, қасыңда қолдау боп білдірмеген адам, сен жақсылыққа жеткенде не керегі бар оның саған? Қадіріңді білмеген адамға жоқтық болсын оның жазасы дейді. Қалай? Сенің қадіріңді білмеген адамға қасында болмағаның болсын оның жазасы дейді. Болма онымен, болды. Не әңгіме, қадіріңді сен құлсың ба, малайсың ба, кімсің? Жоқ жан, өзіндігінен үйленем деген адамға үйлендіру керек. Өзі үйленбеймін деген адамды зорлап үйлендірудің қажеті жоқ. Ол қадірін білмейді ол әйелдің бәрібір. Ана үйдегілердің аузын жабу үшін, қан бітті болса, жапсын жаусын. Ол болмайды. Одан кейін, ол өзі жүрегі қалап тұрған жоқ, сен айтқан қыздышы. Оның көңілі Гүлмирада, сен оған сандуғашты әкеп қостың. Сандуғаш ұнамайды оған, сенсің ба? Оған, анау баласы болса да, білмеймін, 120-да болса да, 65-те болса да, оған жаңағы сандуғаш ұнайды. Мәселе сода. Оған өзінің әйгерімін айт. Әйгеріміне қосу керек оны. Сонда екеуі бақытты болады. Негізде пайғамбар саллаллаху сәлем берген, миғражда болған оқиға бұл. Естіп ағасың ғой бір жерден, бір жерден естіп аласыңдар, соң осыны сынап көрейінші, осын білем екен, осы білем екен. Өзі түк білмесе де бір жерден естіп аттасың, осыны сынап. Басқа ұстазыңнан естігенде маған айтпа. Сол ұстазыңдікі дұрыс. Менікін оған айтпа. Ол мені түсінбейді, мен оны түсінбеймін. Сол сияқты ғой. Әркімдікінің өзінің позициясы бар. Сондықтан ол позициямен дін біреу, бірақ жеткізу қағидасы бөлек. Миғражда болған оқиға ол. Анадан естіп алып, анан қандай, мынан қандай деген керек жоқ. Мәселе Ибрахиммен не үшін оқуды емес, сен өзі оқисың ба деп сұрадым өткенде біреу. Өткенде біреу сөйт, Ибрахим алейхиссаламға ат-тахиятты неге салауат оқимыз? Соны айтыңызшы дейді. Сон бетіне қарап, сен намаз оқисың ба? Сен жоқ дейді. Одан какая разница, саған не керегі бар оны? Саған керегі не оның? Ал салауат қосық, Ибрахим алейхиссалам миғражға барғанда кездеседі, сол жерде болған оқиға, соның ол таласты әңгіме, ол гарантия емес ол. Ол 100% ондай хадис жоқ, ондай примерно сондай рауилерден сондай Исраил әтпа Құдай біледі әлі. Біз де соны естіп алғанбыз, соны айтып жатырмыз. Ол әділ шындық болмауы мүмкін ол. Соны естіп алып, оны анаған айтып, мынаған айтып керек жоқ. Сөйтсем сен намаз оқисың ба десем, түсіндірейін деп жатсам, жоқ дейді. Онда какая разница? Жәннеттегі хор қыздың цветі қандай болады? Шашы, түрі қандай болады, красавица, бойының биіктігі. Барамай қалсаң какая разница саған? Білудің не керегі бар, қандай цвет екен? Сол. Қайтыс болған жолдасымның киімдерін не істеуге болады? Балаларыңыз кисе кисін, кимесе біреуге бересіз, киюге келмейтін тастау керек. Жинай бермеу керек. Жол ашық болу үшін қандай дұға оқып жүру керек ұстаз дейді. Жолың ашық қой. Мені тыңдағаныңның өзі, қазір Инстаграм көргенің өзі жолың ашық. Басыңа проблема іздемеу керек. Аллаға мың шүкір, жолың ашық. Ешкім қинаватқан жоқ, тәуелсіз елде өмір сүріп жатсың. Біздің жолымыздың ашықтығы тәуелсіздік, біздің бақытымыз. Тәуелсіздік, еркіндігіңіз. Далаға шығасың ба, кіресің ба, оқ атылып жатқан жоқ. Тарсылдап ештеңе болып жатқан жоқ. Түсінесіз ба? Қымбатшылық бар шығар. Бір жағында бір нәрсе жетпейтін шығар. Бірақ бұл тәуелсіздіктің арқасы. Түсінесіз ба? Тәуелсіздік, еркіндігіңіз, өз тіліңде сөйлеп тұрсың. Міне мен қасиетті жерде тұрып, Меккеде тұрмын қазір. Мединада тұрып, қазақ тілінде сөйлеп тұрмын. Маған ешкім сөйлеп, бұл еркіндік. Мәселе осы. Сол еркіндік, жолың ашық. Ары қарай не істеймін десең, намаз оқы.
қорғасын қойды, ырымы дұрыс па, дұрыс емес. Дарын Мұбаракты тыңдаған дұрыс па? Екеуміз доспыз. Дарын мені жақсы біледі, мен Дарын жақсы білем. Ол тыңдау да керек жоқ саған, өзі тыңдамайсың да өзі. Әшейін естіп алғансың, біреу тыңда дейді, біреу тыңдама дейді, мына не дейді, тыңдап көрейінші осыны. Деген не пайда саған? Діннен вообще хабарың жоқ. Иә, елімізде қазіргі мен өзім ойлаймын, мына имамдардың яки болмаса уағызшылардың бір-бірімен алысып бүйтіп атқанның қасында Дарын өзі әдірем қалды өзі. Бір-бірімізді ананың қатесін түзеп, анаға сәлем айтып, бір-бірімізге пост жазып, бір-бірімізді ақ ит кіріп, көк ит кіріп атқанда Дарын өзі әдірем қалды бізден. Дарын өзі бәрінен жақсы болып қалды қазір. Әй, не керегі бар оны? Не керегі бар ол? Бір-біріңе сәлем айтып, бір-біріңді жамандап, өзі алақандай ғана елміз өзі, мынандай 20 миллионға жетпейміз өзі. Бүкіл орысы бар басқасын қосқанда. Қашқанда ана Англияда қашып жүргендердің бәрін қосқанда өзі 20 миллионның ар жақ бер жағымыз. Өзі ол қашан тәрбиелейміз біз өзі. Ертең Алланың алдында Алла сұраса берген дінімді не істедің десе, бір-бірімізбен алыстық деп айтамыз ба? Бір-бірімізді алыстық деп, менің айтқаным болмады. Алланың айтқаны емес, пайғамбардың айтқаны, менің айтқаным болмады деген. Осы ғой біздікі. Ананы бүйтіп айттым, анаған жауап бердім, анаған бүйттім, ананы сындырдым. Одан ислам тарап атқан жоқ. Одан иман күшейіп атқан жоқ. Одан дау, дамай, қырғын көбейіп жатыр. Түсінесіздер ме? Бір-бірімізге бауыр болайық, бір-бірімізге ортамызға ағайындық салайық. Күйеу мен әйелі табиғи жолмен бала көтере алмағанда, күйеу мен әйелінің сенімді болған дәрігері, күйеу мен әйелінің продукттарын қолдану арқылы жатырынан тысқары бала ұрықтандырып, сол некедегі әйелдің жатырына салуды шариғат құптайды. Қарсы емес. Түсінікті? Екеуінің некедегі, басқа біреу араластырмау керек. Балалар, үлкендер мен балаларға көз тиюден қалай сақтанып жүруге барады? Дұғаларды оқисыз, содан кейін Фалақ, Нас деген сүрелерді оқып жүрсеңіз болды. Меккеде болғаннан шығар, бүгін ерекше нұрлы. Басқа күнде бүйтіп жүрмін де. Мен Меккеде де, мекенімде де Құдайға шүкір өзім бақыт сенемін. Тағы да айтамын, Меккеде де, мекенімде де мен өзімді бақыт сезінемін. Құдайға мың шүкір. Балаларымның бесігі сынып қалған. Мусорға тастасам күнәсі бар ма? Жоқ, күнәсі жоқ. Бірақ жаңа сынған жерлерін бәрін ашып, былай тақтай-тақтаймен бөліп тастаған жақсы болады. Яғни бесік күйінде тастасаңыз, ертең біреу кролик түсіріп, міне ойбай, бесігім-ай, бесіктен өлеңдер шығарып жібереді біздікілер ше. Біздікілер сондай ақын халықпыз ғой біз. Біз сонда ақын халықпыз. Сондықтан бесік екенін көрсетпеңіз. Содан кейін ана киімдері, іш киімдері тозып кетеді ғой, соны, пожалуйста, мусорға тастағанда қиып тастаңыздар, жаңа іш киім екені көрінбесін. А то жел ұшырып барып, балкондарына талдар ілініп қалады, соны отырамыз. Кімнің размеріне қарай, кімнің размері деп отырамыз. Сондықтан, пожалуйста, қиып көрінбейтін тастаңыз. Сонда сөз болмайды. Ертең видео түсіріп, балалар соған пленка түсіріп, тозған жерін түсіріп, сарғайып кеткен жерін түсіріп, клиптер шығады. Сондай болмас үшін қиып тастаңыз. Не екені көрінбей қалсын. Ол жақсы. Сол күйде тастайсың ба? Сумен ағызып, унитазға ертең бір жерде тіріліп қалып жүрмесін. Ана сантехниктер шығарып, мынау кімдікі деп, подъезден сұрап жүрмейік. Ауылда қайтыс болса, адам қайтыс, кір жууға бола ма? Болады. Кірді жуа бересіз. Кірді қазір қолмен жумайсыз, стиральный машинамен жуады. Жуа бер. Патриот біреу шығады, қара бесігінде, өлең шығарады. Бір қызық оқиға айтып берейінші сіздерге. Өз оқиғаны айтқан қызық қой. Жол бар екен да, жол. Сол жолға біреу сынап көрейін деп, бір таста кеп қойыпты, ортаға үлкен тасты. Сөйтсе өтіп бара жатқан біреу кеп тасқа тіреліп қалып, патшаның уәзірі екен, ар ойлап, бер ойлап, но тас бұл жерде тұрғаны дұрыс емес қой.
Бұл неге тұр бұл тас? Бұл срочно осы тасты алатын министерство патшаға айтып, министерство ашам депті жаңадан. Деп ол кетіпті. Қызық уақиғасы uzun, мен қысқартып айтамын. Содан кейін бір ғалым келіпті. Бұл тас туралы бір пәтуа шығару керек, бұл тастар туралы бір қағаз шығару керек деп муфти шықты. Ол кетіпті. Содан кейін ақын кепті. Ақын кеп тасқа қарап тұрып, ей тас, неге отырған қара тас, сен алады қай тас, не деген бұл жолға тастаған жарғақ бас деп өлең шығартты. Сөйтсе бір кедей келіп, жаңа бір тасты көтеріп, жаңа тасты өліп аңырсып көтеріп, арғы лақтырып тастапты ғой. Мәселе осыда. Сондықтан сіздің жаңағы бесігіңіз тура осындай дүние. Жақсы, Алла өмірлеріңізге береке берсін, аман болыңыздар, сау болыңыздар, жақсылықта болыңыздар. Ассаламу алейкум.